Атом электростанциясын саламыз ба, салмаймыз ба, мұны халық шешет. Бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың сөзі. Президент болашақты әлі талай қоғамдық талқылау өткізілетін азаматтар референдумда АЭС салуды жақтаған немесе қарсы болған сарапшылардың пікірлерін таразылап, ой елегінен өткізіп барып шешім қабылдауға тиіс екенін айтқан еді. Ал Қазақстанда атом электростанциясын салу мәселесіне маңыздылықтар не дейді? Тақырыпты әріптесім Жансая Жанұзақ зерделеп көрді. Атом десе, дүйім жұрттың есіне бірден Чернобыльдағы жарылыс пен Семей полигоны түсет. Өйткені қос оқиғада талай адамның өмірі қиылды. Ал маңғыстаулық қоғам белсенділері елімізді АЭС салудың қажет екенін айтады. Алайда талқылауда керек ететін тұстарда бар екенін жасырмайды. Қолдаған менде бірақ дейтін мәселе бар. Кімдер салады? Соған келіп тіреледі. Қазіргі таңда ниет білдіріп отырған 5 мемлекет бар. Оның ішінде Қытай, Ресей, Оңтүстік Корея, АҚШ және Франция мемлекеттері. Ең дұрысы Оңтүстік Корея немесе Франция мемлекеттеріне беру керек. Өйткені олардың қанша жылдық тәжірибесі бар. Әсіресе Францияның Европадық барлық әлем Европаның барлық атом электростанциялары негізінен француздар салып берген. Екі жақты ойдам, жалпы салынбағанды жөнінде ойлаймын өз ойым. Пайдасы да бар, зияны да бар. Көптеген зауыттар салынып жатыр. Сол салынғанда мысалы, оны тоқшы, жаңа тоқшы қажет пе? Салынғанда пайдасы бар. Жаңа жұмыс орындары ашылады. Оны салу жұмысында 5-10 жыл кетеді. Зияны, көптеген зияндар. Чернобыльды айтсақ, мысалы, көптеген зияндар жарылып кетсе, дұрыс салынбай қалса, сәні ішетін қате кетсе, жарылып кетсе, ол басқа елден жүрген зияны болып кетеді. Құрғау аумақтарды дамыту институты директоры Евгений Муралевтің айтуынша, елімізде атом электростанциясын салу керек. Өйткені елдің энергетикалық қауіпсіздігін нығайтуға елеулі үлес қосады және экономикалық дамуына да ықпал етеді дейді ол. Бүгінгі таңда мен атом энергетикасының баламасын көріп тұрған жоқпын. Өйткені мамандардың айтуынша, газ және көмір қоры 25-30 жылдан кейін бітуі мүмкін. Ал Қазақстан уранға бай, ол шамамен 1000 жылға жетеді. Сонымен қатар қазіргі реакторлардың пайдалану мерзімі 50-60 жыл. Болашақта оларды 100 жылға дейін ұзартуға болады. Ал Чернобыль мен Фукусимадағы жарылыс реактордың әсерінен емес, сондағы мамандардың қателігінен орын алған. Әлемде 400-ден астам атом электростанциясы бар екен, дені АҚШ пен Еуропада. Ал қазір жаһанда 57 атом электростанциясы салынып жатыр, оның 21-і Қытайда. Құрғақ аумақтарды дамыту институты директоры Евгений Муралевтің айтуынша, осы салынып жатқан станциялар іске қосылса, әлемдегі электр қуаты 16% артады. Қалай болғанда да мамандардың өзі президент айтқандай, Қазақстанда АЭС салу жайы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы мен әділетті Қазақстан қағидаттары негізінде халық пікірімен санасып шешілет деп отыр. Жансая Жанұзақ, Саламат Қайыпов, Дидар.